Маңғыстауда бір күнде төрт адам суға кетті. Қайғылы жағдай Қарақия ауданындағы теңіз жағалауында болған. Құтқарушылар суға батқан үш жеткіншектің екеуінің денесін бүгін таңертең тапты. Енді 17 жастағы қыз бала іздестірілуде. Жалпы облыста суға түсу маусымы басталғалы өлім-жітім көп. Екі айдың ішінде 15 адам суға кетті. Қайғылы жағдайдың екеуі де кеше кешке болды. Қарақия ауданындағы құрық ауылында 17 жастағы екі қыз бен 16 жасар жеткіншек теңізге батып кетті. Құтқарушылар екі адамның денесін бүгін таңертең тапқан. Іздестіру шаралары әлі жалғасуда. Вчера был шторм, вода. Кеше дауыл болды. Толқынның биіктігі 1,5-2 метрге дейін жетті. Бірақ соған қарамастан сақтық шараларын ескерместен адамдар суға түскен. Салдарынан осындай қиын жағдайға тап болды. Облыста суға кету дерегі жылдан жылға көбейіп барады. Былтыр 10 адам қаза тапса, биыл мерт болғандардың саны 15-ке жетті. Олардың басым бөлігі қауіпті аймақтарда шомылған. Облыста мұндай 4 жер бар. Мен осы жерде дейтін уже 53 жыл болды, мен осы Құртайына ойнап өсіп келатқан жер. Мен жерге суға түсуге болмайды негізінде. Бұл үйірім алып кетеді, жастар оны түсінбейді. Өңірде қауіпті аймақтарда суға түсуге болмайды. Облыстық мәслихаттың арнайы қаулысы бар. Биыл осыған құлақ аспаған 236 тұрғынға 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Бессмысленно вешать вот эти знаки, купаться запрещено, купай и... Теңізге түсуге тыйым салғанша жағалауда халыққа жағдай жасау керек қой. Голубая бухтаға, Тамшалыға, 43 шақырымға баруға тыйым салды. Бұл не деген масқара? Мына 4-ші шағын аудандағы жағалауға да түсуге рұқсат жоқ. Бұдан кейін туризм қалайша дамиды? Қай жерде жағалауға құм шығып жатыр, ол жерде теңіз астында ағыс бар деген сөз, тұрақты ағыс бар деген сөз. Ал кейбір жерлерде иірімдер болады. Сондықтан халық түсіну керек, рұқсат етілген жерде ғана түсу керек. Мамандар тұрғындарға теңізге түскенде сақ болуға, рұқсат етілген жағалауда шомылуға кеңес береді. Өйткені қайғылы жағдай көбінесе ішімдіктің салдарынан және қауіпті аймақта да тіркеліп отыр. Төтенше жағдайлар комитетінің мәліметіне сүйенсек, суға түсу маусымы басталғалы елімізде 236 адам суға кеткен, оның 81-і балалар. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Фархат Шатқам, Қазақстан ұлттық арнасы.